біздің соңғы блогымыз қалды ол қаржыны басқару қаржыны басқаруды сөз еткенде кәсіпорында есептің бірнеше түрі бар екенін есепке алу керек бірінші кезекте бұл бухгалтерлік есеп қаржылық есеп басқару есебі салықтық есеп салықтық есеп қаржылық есеппен қатар жүреді және де ол салық салынған кезде қажет болады кәсіпорныңыздың қаржылық стратегиясы біріншіден инвестиция қажет және мұқтаж етеді қаржы көзін анықтау жобаның тиімділігіне жалпы баға беру жоба сезгіштігін талдау қоржындық инвестициялар қандай көрсеткіштер бар біріншіден бұл қызметтің қаржылық экономикалық нәтижелері оған не кіреді бірінші кезекте кәсіпорынның қаржылық есеп қисабы және де қаржылық экономикалық талдау да елеулі рөл атқарады компанияның қаржылық экономикалық қызметіне не енеді біріншіден кәсіпорынның қаржылық есебі екіншіден кәсіпорныңыздың қаржылық экономикалық жағдайы жөнінде талдау басқа да қаржылық негізгі көрсеткіштерді жоспарлау да назардан тыс қалмасын екіншіден кезекті құжаттарды дайындау кәсіпорын активтерінің теңгерімі мен пассивтерін болжау кіріс пен шығынға ұшырау қаупін болжау сонымен қатар ақшалай қаражаттың ілгерілеуін болжау жобаның қаржылай бағалануы қаржылай қордың бекемдігін болжау тексеру туралы айта кеткім келеді тексеру белгілі бір уақытта нысанның сол кездегі жағдайын басқаратын қызмет түрі бақылау құрамы соның ішінде қаржылықта компанияның өндірістік тұрмыстық қызметіндегі проблемалар мен сыртқы ортаның өзгерістерін дер кезінде анықталуынан тұрады тексерудің бағыттары қандай бірінші кезекте есеп екінші баға беру үшінші анализ жасау тексеруді жүзеге асыру кезінде белгілі принциптерді ұстану қажет біріншіден тиімділігі мен жан жақтылыға мен жариялылығы мен көпшілігі достар бүгінгі кездесуде бар айтқым келгені осы бизнесте іскерлік қызметтеріңізде табыс тілеймін